Ақмола облысының екі ауданнан ежелгі дәуірде өмір сүрген мамонттың сүйектері табылды. Жақсы ауданындағы Сандық өзенінің маңынан қазып алынған піл тұқымдас жабайы жануардың тістері мен мүйіздерін жергілікті тұрғындар байқап, археологтарға хабар берген. Ал Шортанды ауданына қарасты Жолымбет ауылының маңынан табылған сүйек сынықтарын құрылысшылар қойма салу барысында кездестірген екен. Олжаның барлығы бүгінде облыстық тарихи-өлкетану мұражайына тапсырылды. Мамандар бұл орындар кеңінен зерттеуді талап етеді дейді. Себебі Жақсы ауданындағы Сандық өзенінің жағасында 8 метр тереңдікте мамонттың тұтас қанқасы жатқан көрінеді. Сондықтан жергілікті археологтар Алматы қаласынан палеонтологтарды арнайы шақыртып отыр. По внешнему виду это не может принадлежать никому. Біз бұл сүйектердің пішініне қарап, қазіргі жануарларға ұқсамайтынын білдікте, бірден музейге тапсыру керек деп шештік. Себебі бұл тарихи тұрғыдан өте құнды дүние. Ғалымдардың зерттелуіне бір септігін тигізер деп ойладық. Фрагменты скелета мамонта. Екі ауданда табылған қанқа бөлшектері бір дәуірге тиесілі. Шамамен 40 мың жыл бұрын жойылып кеткен мамонттардың сүйектері. Ал палеонтологтар бізге көктемде келеді. Әзірге бұларды басқа да осыған ұқсас жәдігерлермен салыстырады.